Биыл елордада жеңілдетілген бағдарлама бойынша 200-ге жоқ жас баспаналы болады. Бұл туралы отбасы банк өкілдері мәлімдеді. Елорда жастары бағдарламасының биылғы бюджеті 3,6 миллиард теңге. Азаматтар жаңа немесе қолданыстағы пәтерлерді ала алады. Бағдарламаға 35 жасқа дейінгі тұрғындар қатысады. Бұл ретте басымдық жас отбасыларға беріледі. Алғашқы жарна көлемі 10%. Өтінім мақұлданған жағдайда қатысушыға 18 миллион теңгеге дейін несие беріледі.